Йоу, сәлем, құрметті достар! Бүгін біз Лего ойыншығын ашатын боламыз, иә, конструктор. Мынау неше түрлі үйлерді осымен құрастырамыз. Ал не бар екен, көрейік. Ақмол, ух ты, мынандайлар бар екен, мына қара! Ух ты! Қазір бәрін біртіндеп шығара берейік, кейін көре жатармыз. Так, кітапшасы бар екен. Мінекей, бізге осындай үй құрастыру керек қой. Аз ғана. Ух ты, аш, мынаны ашшы, аша бер. Ух ты, бізге мына бір ақты тауып алу керек. Ал, мінекей, таптық. Төгеміз. Бізге осылай, Ақмол екеумізге, кітаптың инструкциясы бойынша құрастыру керек. Жасылдан бастай кеткенбіз. Аш, әкел. Ух ты, мынау ат қой, пони. Мына қара, сұры пони, міне, пони. Ста, так, содан кейін мына қара, кірпіштерді бар екен, көк кірпіштер. Осы кірпіштерді осылай құрастырамыз, өстіп қоямыз да. Аха, сосын мінекей, мына ақтарды бірін бірінің үстіне құрастыра береді екенбіз. Содан соң, мінекей, мынау жасылмен бірдей ақты үстіне бүйтіп қоямыз, иә, Ақмол? Осылай қоямыз. Одан кейін, мінекей, шатыр. Ақмол, ол шатыр ғой, мынау шатыр. Осы шатырларды үшеуін осылай қоямыз. Көрдің ба? Міне, көрдің ба? Ай, ай, пони. Мынаны ашшы, Ақмол, аша берші, мен әзірге құрастыра берейін. Бізге тағы жалғастыру үшін, міне, біріншісі дайын. Екінші жасылды аламыз да. Оху, қара, күректі қара! Бізге екіншісі мынау керек екен. Осылай құрастырдық. Ары қарай да, мінекей, қасына көк кірпіш. Сосын мынау не? Мынаны ортасына қояды екенбіз. Мынау қалай қойылады екен? Так, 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 так. А, мінекей, осылай қойдық. Мінекей, көрдіңіздер ма? Одан кейін әдеттегідей өреміз. Осылай өрдік. Содан соң қызыл шатырды қояды екенбіз. Ақмо, тағы да төгеміз. О, Ақмо, ашшы. Мінекей. Жоқ, бізге қай шатыр бұл жаңа? А, мінекей, мынау үш шатыр. Осы үш шатыр, үш шатыр. Ал мынаумен тырма бізге қазір керек болады, иә. Мына дайын. Мінекей, бізде екі объект дайын. Мұны былай қарай қоя тұрамыз да. Сары пони. Так, қоя тұрайық. Енді, Ақмол, қара, бізге мынандай үйді соғу үшін ұзын жасылды аламыз да, екі жағына көк кірпішті қояды екенбіз. Содан кейін сары, содан кейін мына бір дуалды қояды екенбіз. Ол кесек жаққа қарап тұрады. Есік, мынау есік екен. Ақмол, қалай қыстырамыз мына есікті? Мына қалай саламыз? Мына жаққа қалай салады папа? А, былай сала ма? Осылай сала ма? Ух ты! О, мына қара, есік, есік, көрдің ма? Папа есік салды, әй, әй, есік салды. Енді бізге, міне, мінекей, мына жақтағы инструкция бойынша суреті бар нені салады екенбіз. Ақмол, мынаны салшы, мынаны сал, мынаны мына жерге сал, мынаны сал, мынаны, міне. Ух ты, Ақмол салды, міне, дыш. Анау қайда? А, міне, мынау, мынау керек, мынау керек бізге. Бұны біз мына жаққа қойдық артына. Мына сарыны ұста, ұста. Ва, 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 болды. Ақмол, мына жерге сал. Ух ты! Ана сарыны ал, ал мынаны мына жерге сал. Ух ты! Одан кейін мыналармен бекітеміз. Аста бізге әдеттегідей, мінекей, шатыр осылай болады. Сосын бізге мынау кішкентай керек. Мынаны, Ақмо, ұста, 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 мына жерге, мына жерге сал. Ух ты! Сосын міне, мынаны ұста, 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 мынаны мына жерге былай сал. Вау! Мінекей, үшінші объект болды бізде, үшінші объект болды. Так, енді бұның үстіне, Ақмо, мынаны ұста. Ақмош мырза, ұстаңыз. Енді мына жерге қоясыз. Тыш! Мынаны ұстаңыз, мына ұстаңыз да, мына жерге, жоқ, бүйтіп ұстаңыз, осылай ұстаңыз, мына жерге қоясыз. Тыш! Толығымен дайын болды. Мынау, міне, шелекпен су құяды. Бізден азат қылып қойды ғой. А мынау тырманікі, мінекей, осылай тұрады, иә. Құрметті көрермендер, біз, мінекей, Ақмош екеуміз бәрін болдық. Өте керемет, мінекей, суреттегідей әдемі, керемет қалашық болды.